Қазақстанның әлем таныған астанасы Нұрсұлтанның дәл іргесіндегі Қоян дауылында жолда, суда, интернетте толық іске қосылмаған. 10 жылдан бері айтылып келе жатқан проблеманың шешілмеуін тұрғындар әкімнің әлсіздігінен көреді. Осы уақытқа дейін қанша басшы ауысса да жағдай еш түзелмеген. Асфальты жоқ ауылдың жағдайын Гүлнәс Сайлауқызы біліп қайтты. Тоз-тозы шыққан бұл жолдар Қояндыда салынып жатқан жаңа мектепке апарат. 10 күннен соң бұл жерден өтетін көлік саны көбейіп, жол одан сайын езіліп кетеді. Онсыз да балшыққа белшеден батқан тұрғындар шығар жанымыз ғана қалды деп шырылдайды. Ал ауыл әкімі ақша жоқтан басқа жауап қайтармайды дейді ел. Әкімнің әлсіздігі деп ойлаймын біріншіден. Осы мынау жолдың өзі істелмей жатыр. Қаражат жоқ дейді. Биыл жөндейміз деген осы. Биыл дайын қалайын деп тұр ғой. Быйыл тағы жөнделмейтін жолдың шұңқырын тұрғындар қиыршық тас төсепте дұрыстамақ болған. Бір көшенің адамдары жиналған ақшаның сұрауы кімнен екенін де енді білмейміз дейді. Кому мы складывались деньги, он говорит, я отдала кему. И в итоге ни денег, ни дороги. Жолсыз ауылдың тағы бір мәселесі қоқыс салатын контейнерлердің жоқтығы. Шашылған қалдықтар Қояндының көркін бұзып ал, шыбын шіркейме маса қаптаған иттің өлексесінен шыққан қолаңсы иіс мұрын жарады. Оған қоса ауылдықтардың 60% ішер сумен қамтылмаған, ал емханасы жоқ Қояндыда тұратын адамдар дәрігерге көріну үшін Нұрсұлтаннан 30 шақырым жердегі Ақмолға баруы керек. Сондықтан тұрғындардың көбі қалаға тіркелген. Өкінішке орай биылға қаржыландыру болған жоқ. Бір ауылдың әкімінің қолынан келмейді. Бұл жерде енді келіп ондай бір ауыл әкімінен үйтіп талап еткен, неге істемей жатсыздар деген ол енді дұрыс емес деп ойлаймын. Ауыл әкімінің айтуынша миллиардтаған ақша жоғары жақтан бөлінбей тұр екен. Ауыл тұрғындары тіпті президент әкімшілігіне дейін өтініш жазған. Алайда әлі күнге дейін еш нәтиже жоқ. Жалпы еліміз бойынша қала маңындағы 2 миллионға жуық елді мекен ауыз су мен асфальтқа зәру екен. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.